Ехей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Робик. Бүгін біз сіздермен бірге Робби Бобби, яғни ұры ойынын ойнайтын боламыз. Бүгін біз осы бірінші бөлімінің соңына дейін келіп жеттік. Міне, осы ойынды біз бастайын деп жатырмыз. Міне, бұл өте қиын болады деп ойлаймын. Міне, былай ойнаймыз. Келе жатыр, достар. Қашайық. Кіріп кетейік, қаламыз. Міне, осылай тығылып қаламыз, ол мына жерге қарай қайтадан келеді. Әне, достар, көрдіңіздер ме? Бірден қайтып кетіп қалады, сосын қайтадан жайына барып қалады. Міне, қазынаны алуымыз керек. Міне, қазынаны алдық. Қашамыз. Міне, қашып кеттік, достар. Міне, өте қызықты ойын болды деп ойлаймын. Міне, келесіге өтеміз. Міне, достар. О, қалаға жеттік. О, достар, міне. Міне, ол ақшасына алып кетті. Бізде екінші бөлім ашылды. Міне, достар, осындай бізде өте керемет видео шықты деп ойлаймыз. Ұнаса, лайк басып, міндетті түрде каналға тіркелеміз және білмесеңіздер, айтып өтейін. Осы видеоның астында қызыл подписаться деген кнопка болады, соны басыңыздар. Және ұнады деген қолдың суреті тұр, соны басыңыздар. Міндетті түрде каналға тіркелетін болыңыздар. Әдемі әдемі комментарийлеріңізді қалдырып отырыңыздар. Сау болыңыздар, достар.